Арена. Біз бүгін Бекасыл екеуміз ультиматум ойнаймыз. Иә, Бекасыл? Ультиматумға қояйық. Бастаймыз ба? Бастайық. Ал кеттік. Жарайды енді. Жарайды, онда біз бастаймыз. Екі адаммен ультиматум ойнап кеттік. Қазір біз Просто менде мысық болған соң, мен угымен бастағам. Кеттік. Ой, мен сетім ұстамай тұр, кешіріңіздер. Мен сетім ұстап тұр ғой. Мен сетім ұстап. Жақта бар ма, не адам? А, сен екенсің. Ух ты, артынан кетті. Достар, кешіріңіздер, біздің сетіміз ұстамай тұр, сол үшін біз атсамай тұрмыз. Бекасылдікі ұстап тұрған сияқты. Жарайсың, Бекасыл. Күшті екенсің. Жарайды. Мен просто угымен Кешіріңіздер. бастағам ғой. Осы эмоцияны тегін беріп жатыр. Ол тегін дегенде, енді 40 бірінші жинау керек. Сосын болды, әшейін қашып аласыздар. Бүйтем ба, бүйтем ба? Молодец, Бекасыл. Басына тез тастаған соң басып. Бұлардың аккаунттары онша емес сияқты. Менікі ше? Сенікі енді күшті ғой. Енді кішкене. Просто мен угымен бастаған соң, осылай қойып қойған едім, жазылады. Кеттік. Мен оларды көріп тұрмын. Басым тез пістім ба? 200 жабылады қазір. Точно жабылады, достар. Тас. Жабылмаса Кетір. бола береді. Бірақ ана шешіліп кеткен ғой мына. Артында біреу жүр. Ана еще қазір не десе? Жауап бер, бала. Так просто просто әшейін суды өшіріңдер деп жатқан. Ал, ойынға оралайық. Мына жақтан біреуін көріп тұрмын. Мына жақта біреу жүр. Болды. Екеуін өлтірдік, бірақ матч не қалды. Достар, жазылып, каналға жазылмасаңыздар, жазылып кетіңіздер, лайк та басып кетіңіздер. Бір күні екеуміз сөйлесетін боламыз, кім ұтады екен. Иә, екеуміз де әлі көп видеолар Мына болады мысығым арада. тұра береді екен, иә, тұра береді осы мысық. Алып алған соң бір коробкадан болады. Бақ, тез Молодец. тастаған. Қойшы, ата берме. Ух, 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 ата тұрмын. У, өлтірдім. Өлтір. Екеуін өлтірдің ба? Деп билеп қоямын. Сразу ұтып кеткенбіз ғой, достар. Әні біз күшті ойнаймыз, соны түсініп қойыңыздар. Мені көрсеңіздер, сразу ұтыла салыңыз деп қойыңыздар. Ух ты. Ух ты, ух ты, ух ты. Chegou a hora. Solta o som. Кеттік. Ә, бастаман тағы бастаман қатты келіп тұр. Бориндик ойнаймыз ба? Бориндик. Жарайды. Қазір күтеміз. Онда ультиматум ойнайық. Бас. Бекасыл әлі бірнәрсе ашып отыр. Болды, енді. Менде просто эмоция жоқ. Эмоцияда мен қазір ғана Бұл тарттым. ашамай атқан. Кеше тартқаным, бүгін өшіріп бастадым ба, қайтадан тарттым. Достар, тағы да қайталап айтамын, тіркеліп нені ұмытып кетпеңіздер. Лайкты басып, басуды ұмытпаңыз. 5000 лайк болғаннан кейін, енді лайкымыз көп жиналғаннан кейін жаңадан видео құрамыз. Диглтон дейді осылайша. Бұлар бізде мықты сияқты ше, түрлеріне қарасаң. Басыма берді ғой. Ат, ат! Басыма берді. Мә, аналар жаман күшті сияқты. Точно ата аламыз, иә? Екеуміз бірге жеттік, содан кейін бірге айтамыз. Жарайды, онда кеттік. Қайға барамыз, не ма? Иә, не хабарласайық. Аналар ортадан кетіп жатыр. Басыма бет тастайды ғой. Е, мен ғана қалдым, өлем ба, өлмеймін ба, білмеймін. Басын шығарып тұр онда, әрине жатырмын. Ух ты, ух ты, ух ты! Ай, ай, ай. Сол екеуміз бірге жүр ғой. Жаңа мен таңдайтын едім, айтпай қойдым да, просто алдынан. Алайын деп жатқан соң уақыт тез өтіп кетті ғой, достар. Е, мынау мысығын не мынау? Не панда алмайсың бұнан? А, өзімде де мысық жоқ. Дым жоқ. Жарайды, сау бол. Просто мен енді картаны ашып алсам. Е, дым берген жоқ қалды бізге. Айбай! Кулакпен төбелес деген да. А, ұр ананы, ұр! Қашып бара жатыр, ұр! Басын шығып сен. Ұсталдың ба? Ұр анауын, қашып бара жатыр. Қашпа. Е, Мынау бәлкім жаман. кетті. Та, мен алдынан шығамын, артынан қуа бер. Е, мынау? Мән бермейді, давай. Анауың қайда екіншісі? Шығып кеткен сияқты. Өй! Мынаған қалай жетеміз е? Йоф. Ай! Қаяқта анау? Білмеймін. Төбесінен шығып кетті ана. Ебать, жан мазақ. Мынау жоқ міне. Қан. Жоқ. Шыға алмай жатыр. Өліп қалды. Зонада өліп қалыпты. Е, ой. Ұттық па біз? Е? Кеттік. Су жесін, да. Молодец! Кет, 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 кет. Айырып тастаймыз бәрін. Е, маған бір дробаш па бірдеңе алыңызшы. Жарайды. Бұл басты бет. Анау жуан. Өлтірдің ба, мен бара жатырмын. Не төбелесіп атпастым. Екеуміз бірге жүрейікші. Сен алдына адамдар кездесе береді екен. Қуадым мен. Былай тұршы. Аптечка. Стена қойып ал ана жеріне. Айттым ғой, стена қойма. Ой, ё! Үште үш ал. Анау билік қояды ғой өзінше. Қазір. Сіздерді ма? Иә. Болды, аламын. Менде просто умница жоқ. Мынада бар ғой. Ол ертерек бастап келіп маймылға жинап жүр. 93% қалды. Сол маймылға дейін жетуім керек. Е, жарайды, мен айттым. Е, менің артымнан жүре бермеші. Китайский Новый год деді. Сен қасында ма? Көрдім. Ух, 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 ух. Ай, ұтылғай. Не, менің артымнан ере бересің? Қазір көрсетемін саған сен. Сен. А? Мына дереу шығады. Міне ойдай. Білесің бе, брат? Тұрмас шықса, қыз сияқты тығылып жатыр. Ойбай, қаяқтан? Мен ана жақта ол вагон ішінде отыр. Вагон. Төбесінде. Жақта ақша жатыр ма? Ана, ана, көрдім. Молодец! Енді бір кезеңнен кейін ұтамыз. Давай төрт Ал төрт ол болып ұтса, мына матч-пойнт Давай боламыз. төрт төрт болып атсамыз ба? Кет. А? Ол бір адам шығып кетті. Содан кейін ұтып Ыңғайсыз кетесің. екен. Мен артымнан ерме, әйтпесе өліп қаласың. Ой, что там, мына жақта басын. Ойбай, мынау не деген? Үм. Бля, ұттық. Қалай? Мынау не деген бас деп басына бір атқансың ғой. Молодец, сен төрт адам өттісің ғой. Сол үшін просто. Мені Вот. үйреніп алу керек қой сондай, достар. Қанша пайыз болды? Solta o som. 92% болыпты. Жарайды. Мен сіз сияқты бірдеңе алдым. Жарайды, достар, біз видеоны аяқтаймыз. Сау.